Солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданындағы Ақансер орман шаруашылығы жанармайдың литрін 16700 теңгеден сатып алмақ болған. Жемқорлыққа қарсы қызмет мамандары бюджет қаржысын тиімсіз пайдаланудың алдын алды. Нәтижесінде 665 миллион теңгеге жуық қаржы үнемделді. Сонымен қатар Жамбыл ауданындағы Приснов ауылдық округі әкімдігінің 7,5 миллион теңгеге орындық сатып алмақ болғаны белгілі болды. Құзырлы орган байқау жариялау кезінде тауар бағасын 10 есе жоғары көрсетті. Мемлекеттік сатып алу саласында мониторинг жүргізген мамандар осыған ұқсас 63 деректі анықтады. Бюджет қаражатты жымқыру дерегі дәлелденетін болса, әрине қылмыстық жазаға тартылатын болады. Түсініктемелер бойынша көбінесе механикалық немесе дұрыс емес жоспарлау кесірінен болып жатқан жайлар туралы түсініктемелер беріліп жатыр.